Сәлеметсіздер, қадірмен көрермендер, сіздер IT сервис кезет каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен телефон ол G7, яғни Samsung G7 Prime деп аталады. Оның моделі SM G610F/DS, яғни G5 Prime-ның былай айтқанда ағасы деп айтсақ болады. G7 қандай мәселемен келген? Телефон бетіндегі мынандай графикалық кодын ұмытып қалған екен егес. Және біз телефонда hard reset жасауды көрсетпекшіміз, яғни телефонды толықтай форматтау. Біз мына өшіріп қосу кнопкасын басып тұрып қазір. Және өшіріп қосуды басып тұрса, ол жерде включить деген шығады. Біз включить деген таңдап включить етейік десек, бетіндегі парольді сұрайды бізден. Парольді тер, одан кейін телефон өшеді деген сияқты. Егер сіздерде осылай телефондарыңыз құлтанып тұрса, онда өшпей жатса осылай жаңағыдай. Өшіріп қосатын кнопканы басып, выключить деген өшіріп бассаңыздар қосылмай жатса, яғни телефоннан батарейкасын алсақ десек, арқасы ашылмайды. Онда бұл жағдайда қалай жасаймыз? Онда біз телефонда біз олай істейміз. Минуспенен өшіріп қосу кнопкасын басып тұрсаңыздар да болады. Не болмаса, өшіріп қосу кнопкасын басып тұрып, мына жерден перезагрузка деген таңдайсыздар да, екінші рет перезагрузка шыққан кезде, екінші перезагрузканы басқан кезде сіздер дереу өшіріп қосу үй кнопкасы домой, мінекей иә, орысша домой, одан кейін плюс кнопкасын бірдей басып тұрасыздар. Телефонда перезагрузка дегенге жіберген кезде. Сонда телефонда рекавери меню шығады. Мінекей қазір байқап көрейік, перезагрузка өшіріп қосылуға кетті. Енді біз үш кнопканы бірдей басамыз. Өшіріп қосу, үй кнопкасы, плюс кнопкасы. Басып тұрасыздар. Android-тың белгісі шыққан кезде өшіріп қосуды жіберіп, қалған кнопкаларды басып тұрсаңыздар, қазір бізде рекавери меню шығады. Енді Android-тың белгісі шыққан соң да негізінде толықтай жіберсек болады. Кішкене күтеміз. Но команда нет. Рекавери меню тездетіп шықсын десеңіздер, өшіріп қосу кнопкасын басып тұрып, плюсті тездетіп рет басып жібересіздер. Сөйтіп бізде рекавери меню тездетіп шыға қояды. Не болмаса бағанағыдай Android-тың белгісі шығып тұрған кезде күтесіздер кішкене, өзі рекавери меню шығады. Мінекей бізде шықты. Қараңыздар, Android версиясы 8.1 екен. Енді біз телефон минуспенен төменге түсеміз. Бізге керек болатын бөлік wipe data factor reset. Оған келген кезде өшіріп қосу кнопкасын басамыз. No, yes. Біз еске төменге минуспенен түсіп, өшіріп қосу кнопкасы арқылы телефонды толықтай форматтаймыз. Wi-Fi-ның датасында кетті мінекей. Data wipe complete. Яғни телефон толықтай форматталды. Енді біз reboot system now бөлігін таңдаймыз. Өшіріп қосу кнопкасын басамыз. Телефон қайта қосылуға кетті. Rebooting астында. Осылай бетінде графикалық кодты біз сіздермен бірге шештік. Егер де телефонда Google аккаунт болғанын сұрап жатса, біздің каналымызда GBS Prime не болмаса Android версиясы 8-інші Android-ті болған Samsung модельдерін қалай Google аккаунт болғанын шығарған жолдар бар. Солардан қарап жасасаңыздар болады. Олардың жолдары бір-біріне ұқсас бұл айтқанда. Google аккаунт болғанын шығару жолдары, тәсілдері бір-біріне ұқсас. Енді бұл телефонда Google аккаунт болғанын жоқ екен. Біз жайғаны сіздермен бірге осы hard reset жасауды көрсеттік. Егер сіздерге видео ұнаған болса, лайк басып каналға тіркеліңіздер, сұрақтарыңызды комментарияға қалдырыңыздар. Сау, сәлеметте болыңыздар.